Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Облыс әлеуетіне көрші елдер қызығып отыр. Бүгін Амандық Баталов Өзбекстан Республикасының төтенше және өкілетті елшісін қабылдады. Жұмыспен қамту жол картасы деп, облыста 41 білім нысаны жөндеуден өтіп жатыр. Көгалдағы хоккейден жетісулықтар көш бастап тұр. Талдықорғанда Қазақстан чемпионаты өтіп, облыс ойыншылары алға озды. Елімізде COVID-19-ды жұқтырғандар саны күрт өсіп барады. Денсаулық сақтау министрлігінің ресми мәліметінше барлық өңірде эпидахуал күрделенген. Ауруханаларда инфекциялық төсек орындарының толтырылуы 21%-ға, реанимациялық төсек орындарының жүктемелігі 17%-ға жеткен. Областардағы жалпы ахуал бүгінгі ведомствоаралық комиссия отырысында пысықталды. Асқар Мамин аймақ басшыларын жинап, өңірлерде инфекцияның таралуын тежеуге қосымша тапсырмалар берді. Қазіргі таңда Шығыс Қазақстан, Павлодар облыстары қызыл аймақта болса, Батыс Қазақстан, Қостанай, Ақмола және Солтүстік Қазақстан облысы сары аймақта. Осыған байланысты үкімет басшысы қызыл және сары аймақтағы өңір әкімдеріне жағдайды тұрақтандыру бойынша қосымша шаралар қабылдап, мәселені ерекше бақылауда ұстауды жүктеді. Айта кетсек, бір қуанарлығы, ерте вакциналау жаппай маска тағу режимі арқасында соңғы уақытта пневмония, ЖРВИ мен сырқаттанушылар көрсеткіші айтарлықтай төмендеген. Қазан қыркүйектегі ауырғандар саны 26%-ға, яғни 24-те 8 мыңнан 18-де 3 мыңға дейін азайған. Сақтық шаралары өз нәтижесін беріп отыр, деді еліміздің бас дәрігері. Дәл осы жиыннан соң облыс әкімі Амандық Баталов та өңірдегі эпид жағдайды пысықтады. Орынбасарлары мен жауаптыларға аудандарда карантин талаптарының сақталуын, емдеу тәртібі тиісті деңгейде ұйымдастырылуын тапсырды. Ең бастысы өлімге жол бермеу, науқастардың өмірін сақтап қалу қажеттігін айтты. Бүгін республикалық ақпараттық ағартушылық штабының мүшелері облыс активімен кездесті. Штаб мүшелерінің көздегені қоғамдық санаға серпіліс жасап, тұтас құқықтық санасы жоғары буынды тәрбиелеу. Осы мақсатта олар мемлекет басшысының сыбайлас жемқорлыққа қарсы қазанда енгізген өзгерістерді толықтыруларын өңірлерде аралап түсіндіруде. Жаңа заңдағы өзгерістер елеулі. Жақын туыстардың бірлескен жұмысына шектеу. Енді туысқандар бір ұйымда немесе мекемеде жұмыс істесе, алдын ала хабарлануы қажет. Жасырған жағдайда қызметімен қоштасуы мүмкін. Сондай-ақ сыйлық және сыйақы алуға толықтай тыйым салынған. Өзгеріс енгізгенге дейін Азаматтық кодексте мемлекеттік қызметшілерге 10 айлық есептік көрсеткішке дейін сыйлық беруге болады деген норма болған. Алайда қолданыстағы қылмыстық кодекс және әкімшілік кодексте бұл іс-әрекеттер пара беру, пара алу ретінде анықталса, нәтижесінде бірқатар заңнамалық актіларда келіспеушіліктер болатын. Сондықтан да осы кемшілікті жою мақсатында Азаматтық кодексте аталған норма толығымен жойылды. Қол жетімді ақпарат, билікке сенім, Бұқарамен тікелей байланыс. Осы мақсатта фронт-офис, сервистік әкімдік сынды нысандар жұмысы қолға алынды. Бұл жемқорлық бармақ басты көз қыстылықты азайтуға бағытталған үкімет қабылдаған шешімнің бірі. Мәселен, бүгінгі күні өңірде 320 open space форматындағы офис, 253 өзіне өзі қызмет көрсету бұрышы мен 16 сервистік әкімдік жұмыс істейді. Бірі бүгін Қапшағайда ашылды. Әлі қолданысқа берілмеген 4-ті бар. Жиында айтылған тағы бір тақырып – ашық бюджеттердің интерактивті картасы. Өңірде 57% қаражаттың егерілуі картаға енгізіліпті – 683,8 миллиард теңге. Бұл арқылы Бұқара қаржының қай салаға жұмсалғанын онлайн көре алады. Мы же ничего не скрываем. У нас 99% бюджет – это социальная направленность. Например, мектеп, жол, су, газдандыру, тұрғын үй бәрі. В основном образование, зарплата. И до конца года до 100% жеткізіңдер. Осылай республикалық ақпараттық ағартушылық штабының төрайымы Ырза Тұрсынзада мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі парасаттылық департаментінің басшысы Ғанижан Асанұлы өңірдегі ілкімді істермен танысты. Кейін штаб мүшелері облыстық мемлекеттік кірістер департаменті ұжымымен кездесті. Мұндағыларға да заңдағы өзгерістерді толыққанды түсіндірді. Мемлекет басшысы белгілеп отқан халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын негізінде іске асыру жайы талқылау мақсатына келіп отырмыз. Жалпы
тиккана статистика, тиккана комиссан салдарнымиз, ен алдымен осы сувалишен кортын алдынау бақытында елімізде қандай жұмыстар атқарып жатыр, соны халыққа мемлекет қызметшілері жеткізу. Республикалық ақпараттық ағартушылық штабының іссапары Қапшағайда жалғасады. Сервистік әкімдіктің ашылуына куә болады. Кейін Іле ауданына барып, тұрғындармен кездесіп, аймақ тынысымен танысады. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы. Амандық Баталов Қазақстандағы Өзбекстан Республикасының төтенше және өкілетті елшісі Саид Икрам Ниязходжаевты қабылдады. Қос тарап өзара тиімді қарым-қатынас мәселелерін талқылады. Бүгінде екі ел арасында көптеген бағыт бойынша ынтымақтастық келісім жолға қойылған. Таяу уақытта Өзбекстан мен Қазақстанда 22 инвестициялық жоба іске асырылмақ. Сол себепті де көрші ел елшісі Алматы облысының әлеуетін ескере отырып, тығыз байланыс орнатуды ұсынды. Мысалы, Алматы облысы аграрлы өңір болғандықтан шаруаларға қолайлы жағдай жасалды. Ол облыс аумағында ауыл шаруашылығы техникасын құрастыру бойынша өндіріс салу. Сонымен қатар Өзбекстаннан ерте пісетін жеміс-жидектер мен көкөністерді тікелей жеткізуге жәрдем көрсету. Сондай-ақ Жетісу жерінде маусымдық жұмыстарға қажетті мамандықтар бойынша еңбек мигранттарын жіберу мәселелерін талқылады. Өз кезегінде өзбек елшісі Қорғас Шығыс ынтымақтастық халықаралық орталығы арқылы тауар транзитіне көмек көрсетуді сұрады. Тағы мәселе ол мәдени байланысты нығайта түсу. Бауырлас елдер арасындағы мұндай ынтымақтастық өзара тиімді және жемісті болмақ. Зная потенциал Алматинской области. Біз қазір күні Шымкент және Түркістан облыстарымен түрлі келісім шарттар жасап қойдық. Осы орайда Алматы облысының әлеуетіне байланысты сіздермен де жұмыс істегіміз келеді. Біз өз тарапымыздан сіздердің кәсіпкерлерге Өзбекстан нарығына жол ашып беруге дайынбыз. Очень хорошая программа, дорожная карта. Қазір ел аумағында құрылыс жұмыстары қарқынды. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы сеп. Пандемияға байланысты жұмыссыз азаматтар болғанымен құрылыс саласының мамандары жетіспейді. Біз еңбек мигранттарын елге жеткізіп, жұмысқа тартуда бірлесіп жұмыс істейміз. Қорғас арнайы экономикалық аймағы аумағында инвестициялық жобаларды жүзеге асыруға қолдау көрсетуге дайынбыз. Алматы облысында жыл басынан бері автокөлік жолдарының сапасына 150-ге жуық тексеріс жүргізілген, сынама алынып, зерттеу жасалған. Нәтижесінде жартысынан астамы талапқа сай еместігі анықталған. Күре жолдың құрылысында жіберген олқылықтар бүгінгі селекторлық жиында пысықталды. Облыс әкімінің орынбасары Жеңіс Тұяқов мониторинг тобымен жауапты мердігерлердің атқарған жұмыстарын тыңдады. Бүгінге дейін тұрғындар тарапынан 15-тен аса шағым түскен, дені жолдардың уақытылы тазаланбауы, қажетті заттардың себілмеуі, күтіп-баптау жұмыстарына наразылық білдірген. Салдарынан өткен жылы 26 көлік апаты тіркеліп, 3 адамның өмірі қиылған. Биылда осы жағдай қайталанбас үшін әкім орынбасары Қазавта жол өкілдеріне қазірден іске кірісуді тапсырды. Қар жауып көктайғақ болатын күн алыс емес. Сондықтан төтенше жағдай кезінде жауаптылар тосылып қалмаудың қамын бүгіннен жасау қажеттігін баса айтты. Жол сапасына тұрғындар наразылығы әлі басылған жоқ. Бұл расымен бар проблема біздегі. Жол сапасы азаматтардың қауіпсіздігінің кепілі. Олай атүсті қарап, жасай салмаңыздар. Өткен аптадағы жиында көтерген мәселелер әлі сол күйінде ешқандай жұмыстар атқарылмаған. Жаңадан салынып жатқан Талдықорған Өскемен жолында кемшіліктер анықталған. Қолданысқа бермес бұрын осыны реттеңіздер. Қарасай ауданында жыл соңына дейін 10 көпқабатты тұрғын үй орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылады. Қазір жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы шеңберінде 3 блокты модульді қазандық құрылысы жүргізілуде. Жоба аяқталғаннан кейін 400-ден астам абонент тұрақты жылумен қамтамасыз етіледі. Блокты модульді қазандықтар көппәтерлі тұрғын үйлер үшін тиімді. Бір уақытта жылумен, желдетумен және ыстық сумен қамтамасыз ете алады. Аудандық тұрғын үй коммуналдық инспекциясы басқармасының айтуынша, мұндай жылу жүйесі қауіпсіз, ал автоматика ауа райының қандай да жағдайына қарамастан барлық жабдықтардың үздіксіз жұмыс істеуін қамтамасыз етеді. Қарасай аймағындағы 3 нысан құрылысын Горизонт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізуде. Жалпы бұл жобаларды іске асыруға 938 миллион теңге бөлінген. Қазір жұмыстар енді мына теплотрассаны салып, мына БМК-ға подключение жасап отырмыз. Қазір воды. Енді мына қалған жұмыстардың бәрі мына благоустройство. Бұл жерде
көп жаңағы футбольный поле болады, мини-футбольный поле, сосын площадкалар болады, жаңа детский площадка, тренажерный не, мафтар қойылады, сосын освещение қойылады, жаңағы светодиодный. Тұрсамыз, биыл бітеттеп отырмыз. Айта кету керек, көршілес Талғар ауданда 11 блокты модульді қазандық салынып жатыр. Яғни 600-ден астам абоненті бар 13 көпқабатты үй жылумен қамтамасыз етіледі. Елдана Серікбайқызы, Адель Ақжаркенова, Аманжол Жолкешев, Жетісу телеарнасы. Қапшағайлықтар үшін сүйінші жаңалық. Қалада 180 пәтерлі 3 көпқабатты тұрғын үй құрылысы аяқталады. Жаңа баспаналар кімдерге бұйырады? Тұрғындар қоныс тойын қашан тойлайды? Толығырақ тілші бейне материалында. Бұл елу пәтерлі еңселі тұрғын үй қаладағы нөмірі 19-шы ықшам ауданынан бой көтерді. Құрылысы өткен жылы мамыр айында басталып, бүгінде толықтай аяқталды. Ауласына дейін абаттарып, көлік тұрағы да жасалған мердігер Айко құрылыс компаниясы. Мұндағы пәтерлер бір бөлмелі 45, екі бөлмелі 60, үш бөлмелі 70 шаршы метрді құрайды. Осылайша нұрлы жер бағдарламасы аясында облыс қоржынынан бөлінген 391 миллион теңге игілікке игерілді. Құрылыс сапасын айтар сын жоқ дейді жауаптылар. Ал бұл баспаналар кімдерге бұйырады дейсіз бе? Енді бұл қазір пәтерлер, мына жалдамалы пәтерлер болған көп балалы аналар, содан кейін жаңа әлеуметтік осал топтар дейміз ғой, аз қамтылған отбасылар тек қана соларға берілетін болады. Қаладағы екінші ықшам ауданынан бой көтерген бұл 50 пәтерлі тұрғын үй 7-20-25 бағдарламасы аясында салынды. Бүгінде құрылыс жұмыстары толықтай соңына жетті. Жалпы 3024 шаршы метрді құрайтын нысанның бөлмелері кең де жарық. Ыстық су мен кар жүйесі, жарығы мен жылуы, сыртқы балалар ойнайтын алаңқайына дейін талапқа сай жасалған. Енді тек өз иелерін күтіп тұр. Жан жағына балаларға арналған, демалысқа арналған алаңдары бар. Автотұрақтарын жасалған, машина ары-бері автотұрақ жүретін жолдары бар. Өте ыңғайлы жасалған. Сапасы енді проектке байланысты, сапасын да жақсы жасадық. Оны авторы бар, технадзоры бар, заказчик бар, бәрі тексеріп, апта сайын техсовет жүреді, сөйтіп бітірдік. Айта кетерлігі, қала бойынша тұрғын үй кезегінде тұрған тұрғындардың саны 2900-ден асады. Оның 226-сы көп балалы ана. Ал қараша айының ортасына дейін жалпы 180 пәтерлі тұрғын үйдің кілті өз иелеріне табыс етілмек. Бізде биылға 24 мың шаршы метр жылдың аяғына дейін біз өткізейін деп отырмыз. Қазіргі тапсырып атқандарымыз бізде мынау үш үй, бұл жерде 180 пәтер болып тұр. Бұдан басқа жаңа 180 пәтерден 3 үйден басқа бізде жаңа жекеменшік частный застройщик дейміз ғой. Олар да қазір құрылыстарын аяқтап, олар да бір 9 мың төңірегінде, шаршы метр төңірегінде үйлері жаңағы бағдарлама арқылы, бақыт отбасы дейміз, шаңырақ бағдарламасы бар, сол арқылы жаңа пәтерлерін мынау пәтерге мұқтаж азаматтарға, тұрғындарға берейін деп отыр. Біз 20 ноябрьге дейін, қарашаға дейін бүкіл осы пәтерлерді тапсырып бітіреміз. Пресс-тур қатысушылары қаладағы Ыбырай Алтынсарин атындағы орта мектепке де бас сұқты. 55 жылдан бері мүлде жөндеу көрмеген қос қабатты нысанға биыл жұмыспен қамту жол картасы аясында 214 миллион теңге қаржы бөлінді. Сөйтіп жаз бойы күрделі жөндеуден өтті. 640 орынға шақталған ескі нысан жаңғырып жаңаланып, кісі танымастай келбетке енді. Жаңа маусымнан бері 4-ші сыныпқа дейінгі 155 оқушы кезекші топтарда оқып келеді. Биылғы жылы осы жол картасы аясында осы мектеп күрделі жөндеуге кірді, ал екі мектебімізде абаттандыру жұмыстары болды. Жаңа стадион бар, мектептің ауласы бар, сол бағдарлама бойынша ол да жол картасы аясында жасалынды. Ол номері 3-ші орта, Қазақ орта мектебі, 1400 оқушысы бар. Екінші мектеп ол Шоқан Уәлиханов атындағы екінші гимназия, ол жерде де 1000-ға жуық оқушымыз бар, сол жерде абаттандыру жұмысы болды. Айта кетерлігі, келесі жылы қаладағы нөмірі 2-ші гимназия мен нөмірі 4-ші орта мектеп күрделі жөндеуден өтеді деп күтіліп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешіп, Жетісу арнасы. Жұмыспен қамту жол картасы аясында облыста 41 білім нысаны жөндеуден өтіп жатыр. Орта оқу орындары, жатақханалар мен балабақшалардың күрделі жөндеуіне 18 миллиард теңгеден аса қаржы бөлінген. Мемлекеттік бағдарлама аясында жөндеуден өтіп жатқан нысанның барлығы жыл соңына дейін қолданысқа беріледі. Күрделі жөндеуден өтіп жатқан ғимараттың бірі Талдықорған агротехникалық колледж жатақханасы. Қазір ішкі жұмыстары ғана қалыпты. Бір айдан кейін толық аяқталады. 52 адам жұмылдырылған, оның ішінде 18-і ДКЗ бойынша, дорожная карта бойынша. 70% жасалды, ішкі жұмыстары қалды.
ішкі ағарту жұмыстары, кафельмен төсеу, сонда жұмыстары қалды. Жатақхана қолданысқа берілген соң студенттердің көз қуанышына айналмақ. Себебі енді әр қабаттағы душ бөлмелері, киім жуатын орындар мен ас үйлер білімгерлер үшін мүмкіндігінше ыңғайлы болмақ. С нетерпением ждем. Студенттердің тезірек жатақханаға келгендерін күтіп жүрміз. Мұнда бәрі толығымен жаңарды. Қуантарлығы бірінші қабатта мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған бөлмелер бар. Бұрын соңды ондай болмаған. Сонымен қатар жобалық сметалық құжаттама бойынша кір жуатын, кептіру, үтіктеу бөлмелерде қарастырылған. Ал Мойнақ ауылындағы орта мектептің құрылыс жұмыстары 95%-ға аяқталыпты. Білім ордасының күрделі жөндеуіне 387 миллион теңге қаражат жұмсалған. Бағдарлама аясында 22 адам жұмыспен қамтылыпты. Кәріз жүйесі, желдету жүйесі, және де су жүйесі толық ауысты. Қазіргі кезде мектептің ішінде айтарлықтай өзгерген. Мектептің іші жылы, жарық. Тағы да бір айта кететін нәрсе ол күрделі жөндеудің жобасымен мектептің ішіндегі жылу жүйесі де ауысты. Жаңадан пеш қойылды, сұйық отынмен жанатын. Бүгінгі күні облыста 26 нысанның құрылыс жұмыстары толық аяқталған. Дәл осы ғимараттардың жұмысы басталған күннен бері жергілікті 2000-ға жуық адам жұмыспен қамтылыпты. Республикалық бюджеттен 18 миллиард теңге қаржы бөлінді. Оның ішінде 29 мектеп, 3 балабақша, 2 колледж, 5 мектептің спорт алаңдарын жөндеу жұмыстары және 2 мектептің газдандыру жұмыстары енгізілген. Барлығы 11 миллиард 638 миллион қаржы игерілді. Қалған нысандардың жұмыстарын жыл соңына дейін аяқтау жоспарланып отыр. Келер жылға да жоспарлар аз емес. Мәселен, жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасымен 6 орта мектептің құрылысы жоспарланған. Тек олар 3 ауысымды мәселесі бар аудандарда бой көтермек. Рахат Рахмыжанов, Алексей Цой, Нұржан Мұқанов, Әсет Түйсенбек, Жетісу арнасы. Жаңа жылдан бастап ақпарат айдынында халық арна және тәлім ТВ деп аталатын екі жаңа канал көрерменге жол тартады. Сәйкесінше 10 жыл өз көрерменін қалыптастырған асыл арна қызметін тоқтатады. Асыл арнаның барлық мұрағаты, әлеуметтік желідегі контенті Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы жанынан ашылатын халық арна каналына беріледі. Жаңа арна 24 сағат үздіксіз хабар таратады. Күндіз тарихи тағылымдық, ұлттық құндылықтарға негізделген хабарлар мен кинолар, діни сауат ашу бағдарламалары көрсетіледі. Ал түнгі эфирде республикалық деңгейде өткен мәуліт кештері, Құран байқаулары, азан жарыстары, ұлттық аспаптар оркестрінің концерттері көрсетіледі. Бүгін біз үшін де өте тарихи. Қазақстан мұсылман халық арнасынан мүфтиятымызға бөлім сағаты, баспасөзге шолу, халалдаму айдарымен ақпараттық сипаттағы бағдарламалар көрсетіледі. Сонымен қатар балаларға арналған мультфильмдер, балаларға базарлық, тәрбиелік мәндегі де блоктар бар. Асыл арнаның негізінде тәлім ТВ арнасы іске қосылады. Онда ұлттық тәлім тәрбие мен қазақы құндылықтарға басымдық беріледі. Имамдар форумын өткізді, керемет қасиеттерге ие болады деп сенеміз. Текеліде қыс 2020 республикалық командалық штабтық оқу жаттығулары өтті. Тактикалық оқу жаттығу негізінде шартты түрде оқыс оқиғалар әзірленіп, құтқарушылар жедел жәрдем қызметі дабылмен көтерілді. Жаттығу кезінде алғашқы сынақ Текелі энерго кешені серіктестігінде болды. Жылыту қазандығында өрт шықты деген дабыл қағылды. Хабар түсе сала өрт сөндіруші қызметкерлер мен құтқарушылар оқиға орнына саналы уақытта жетті. Жұмысшылар қауіпсіз орынға эвакуацияланды. Келісілген іс-әрекеттерге сай мекеме ішінде адам қалады. Құтқарушылар арнайы жабдығын киіп, зардап шеккен азаматты сыртқа шығарып, жедел жәрдем көлігіне салады. Жедел жәрдем қызметкерлері алғашқы медициналық көмек көрсетіп, дайындықтарын пысықтады. Жалпы тактикалық жаттығу барысында төтенше жағдай қызметкерлерінің қысқы дайындығы тексеріліп, айтып келмейтін апат кезіндегі алғашқы жаттығулар көрсетілді. Оқу жаттығуға Алматы облысы төтенше жағдайлар департаментінен 39 қызметкер және 10 бірлік техника. Апаттар қызметі орталығынан 3 қызметкер және 1 бірлік техника жұмылдырылды және осы Текелі қаласының азаматтық қорғау қызметтерінің бәрі жұмылдырылды. Оқу жаттығудың мақсаты осы Текелі қаласындағы Текелі жылу энергия комплекс
қызметкерлерінің жауапкершіліктері серіктестігінің қызметкерлерімен және төтенше жағдайлар департамент қызметкерлерінің бірлескен іс-әрекеттерін пысықтау. Оқу-жаттығу өз деңгейінде өтті. Жеке құрамға қойылған мақсаттар орындалды. Оқу-жаттығу нәтижесі бойынша құтқарушылар мен өрт сөндірушілер жоғары бағаланды. Ал құтқару қызметінің басшылары қыс 2020 оқу-жаттығуы ойдағыдай өткенін хабарлады. Жалпы жаттығу кезінде зардап шеккендер жоқ. Берілген тапсырмалар ойдағыдай орындалды дейді ұйымдастырушылар. Айта кетейік, төтенше жағдай қызметкерлерінің қысқы дайындығы облыстың барлық ауданында өткізілмек. Елдана Серікбайқызы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы. Жуырда Көгалдағы хоккейден Қазақстан чемпионаты аяқталды. Соңғы тур Талдықорғанда өтті. Нәтижесінде Алматы облысының ерлер мен әйелдер командасы қарсыластарын түгел жеңіп, кезекті рет ел чемпион атанды. Осылайша жерлестеріміз ұлттық құрамасының негізін жасақтап отыр. Ел біріншілігінде Алматы облысының ерлер құрамасы жақсы дайындық деңгейін көрсетті. Жерлестеріміз бұл турнирде жеңіліп көрген жоқ. Барлық қарсыластарынан ірі есеппен басым түсті. Әсіресе негізгі бәсекелесі қызылордалық ұжыммен өткен ойын қызықтары тартысты болды. Нәтижесінде жетісулық жігіттер сыр өңірінен келген қонақтарды 8-1 есебімен тізе бүктірді. Жалпы бұл біріншілікте жетісулықтар сапында Еркеұлан Дүйсебеков 27 гол соғып, үздік сұрмерген атанды. Қорғаушыларымыз Жүкенбаев Мақсат деген бала өте жақсы. Мухаммадиев Нұржан деген, Подалякин Арсен деген жігіттер өте жақсы ойын көрсетті. Шабуылшыларды айта кетсек, Урманов Даулет, және де Ташкеев Ермек, Елубаев Аман деген жігіттер осылай жақсы өнер көрсетті. Жетісу өңірінің әйелдер құрама командасы да білгеннен жаңылған жоқ. Дені спорт шеберлерімен жасақталған жерлестеріміз чемпионаттағы 6 қарсыласын түгел ұтты. Халықаралық жарыстарға жиі қатысып, мол тәжірибе жинаған қыздарымыз республикада үздік екендігін осылайша тағы бір мәрте дәлелдей білді. Бірінші ойын 5-1, екінші ойын 4-0 қалдырып ұттық Қызылорда командасын. Одан кейін артта қалған Жамбыл облысының командасы және Алматының командасы бізге лес алмат, сондықтан біздің қыздар өте жақсы ойын көрсетіп, бірінші орынға ие болды. Енді жетісулық спортшылар индор хоккейден өтетін Қазақстан біріншілігінде топ жаруды көздеп отыр. Негізінен спорт залдағы паркетте ұйымдастырылатын біріншілік 90 айында басталады деп жоспарланған. Жарқын Ұрланұлы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осындай болды. Келер күні амандықта, саулықта қауышайық.